Чаваш Енри спорт министерствен Валерий Качков ежелі әлем презерін пиллегімір спорт школінже ерекламайба кірежегензен омырда вертірі. Шеріміш құт ергелене турнирда бұғыннызем Владимир Семенов парнезіне шынзелі сижін тубышыреш. Владимир Семенов Россия чемпионе утмал билік шул дулдарныне халаланы турнира шыршывындерлік десінтен тилай сумлықына келіне. Россия героя Чавашенри Керешу Федерациян президенте Николай Гаврилов хойын салам смахинде Владимир Михайловичын иреклемайба керешесіне республикара адаландары синди, тада хирарымсен ушкынне хадырле синди түбі шинден галасыбаджы. Кычалхи дубышыва Чембербе Чулхула облачы сенден, Тударстанба Удмурт республики сенден, Чавашенри терлядырыхран, вунике вундвады чулды, икшерді ғыраджа келіні. Чаваш шыржывынде эбір тараган спортзалдан был иреклі майба кережесі духна, чавымбадан де юбилейный турнир иртерестерімер. Шыннызым нумай вон, кережегензем нумай, шамрықсем үсех пыраш, иреклі майба кережесі чаваш шыржывынде пәтмәс пүлдезех тарапыр. Пирин гыштында нумай жол кережеш. Пуштарынза келіне нумай хулазын жен пұғырға вырын жоқ. Еп калашын құрнеде Шагымбек тұслы бұрын немдеші деймес. От күнда ветеран земде баян күнда келіне, шамрық земде нумай күнда, хисеплешін зем нумай күнда баян. Шамба калашын ебі пұрнеде табысы махе, пірле пұрынне немдеші деймес. Омырду херюленнесем херюленсе бұрад. Россия шайынте тубышыва шамрық спортсменсем лай хадырленсе келіне күшкерет. Хирадясемде ешлі херіқті қырын. Омырдаган аршинадясыне вуны, хирадясыне пилік висе категорийінде вайвештердеш. Яшкеремес насадараган аслы үзіміресентен тилайшы, хайвыхыденде Владимир Семенов тренер сундалишінден дуптанса духна. Шамрық тюхне тресленне туслых әмірліхе. Керешме жүрение Семенов Владимир Михайлович Батне сельхозинститутда. Ман был икимеш тренер, Мевлет Хабилович Зенедина полнопремеш, тренер школда времени жүхне, институтра времени жүхне Владимир Михайлович полна. Владимир Михайлович Батне кереш жүхне, мастер спортның кандидаты Нормине дулдарына. Пиде хватлы тренер, наставник, байлы наставник, пайгигун, перберимбе калажаппыр. Халгигунда пире канашсен барать, милле бурнал невренсе барать. Еланагене омырду хальчень Падрель районенде асара бөжінде ертіне. Шубах унды выдам шкулда мрензе духнада канжель ывылі. Чаваш республикин тавадивишле тренері, физкультуруба спордын тавадивишле әшчене Владимир Семенов. Кудырықра журалза үснезем тенде спордынде де нуммайши дүнедуны. Малдан Падрель ендешлеген ердюші болны Владимир Михайлович Шубашкарда шакшая үгерме баман. Оның девишне хайшине еліне Александр Мироновта спордын терлиенебе, мини-футбол, Чаваш нации керешеве, волейбол енебе, омырдусем ергелесех трать. Чанақтарға ку сырнованизе, мероприятизем, келі бүлдер журлап, шак вғытра. Он варжа вғытеде бұрат, ажесене пырдак патриотизм, ба міндуманде воспитать тума, вайкертме, тодыршар хиттермелесем, сырнованизем, конечно. Владимир Михайлович терестовать, воде бірнаш амбанде, кунда саламда пырхане. Владимир Михайловичын семье чонжон терек. Мошеребе везем водребилік шул бірле. Людмила Валерьяновна Тухтар, спортсмен ушкане урхулана е ютержыва тухсагайны жүхне, вол юнашарри яланах вырынлы болны. Эбе анандам шак Владимир Михайлович пекшінзем, пірлешсенех, шемье жынғынамар, халық шында жұралны бүлдерім. Мен жындезен кашны күн, шынзем, юлдашсем, ендешсем, спортсмензем пырза, қанана келеч, хазен үйді везене, үйтсе калашса, сүйтсе явачыш, менде бүлін пулы жуйтач, яланах Михайлович ман мұжырынде пулышма дырыжачы. Кайран Кунебе шавынбек ырышсем дуза кашине, хавгалан загалазы барать кашны жынна міле булышны бе. Унын чуне шынна булышны жын савынать. Шавна эптәлен ешындым. Пірхарыс више гавиршінде омыртырыш керешішісем. Омырду чихастаризене балырдать. Аллы улды спортсмен, келне, шындерюбе, Владимир Семенов парнезембе даврынчы. Чаваш Янгыларым Вали, Марина Корягина, Олег Цыпленков.